Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздермен өте жұмсақ, өте дәмді пирожкидің рецептімен бөлісетін боламын. Алдымен апарамыз дайындап аламыз. Жылы суымызға 10 грамм дрожжымызды салып, жақсылап араластырып, артынша жарты шай қасық қант саламыз. Қантымыз араласып кішкене ергеннен кейін 3 ас қасықтай ұнымызды салып, кішкене сұйықтыққа енгенше араластырып аламыз. Біздің апарамыз дайын болды. 5-10 минутқа бетін жауып қойып қоямыз. Мінекей осындай көтеріліп ашып шығады. Біздің апарамыз дайын болды деген сөз. Енді біз ыдысымызға жылы суымызды құйып, артынша тұзымызды салып, және жаңағы апарамызды құйып аламыз. Енді біз тұзымыз ергенше кішкене араластырып аламыз, және артынша ұнымызды салып қамыр илейтін боламыз. Осылай ұнымызды аз-аздан салып отырып, қамыр илеп аламыз. Қамырымыз кішкене біріккеннен кейін қолымызбен илеп, жақсылап жұмсақ қамыр жасап аламыз. Біздің қамырымыз дайын болды. Бетін пищевой пленкамен жауып, 20 минут жарты сағатқа көтерілгенше қойып қоямын. Сол аралықта пирожкиіміздің начинкасына картошкаларымызды пісіріп аламыз. Біздің картошкаларымыз пісіп шықты. Ыдысымызға салып, енді кезек бір пияз қажет болады. Пиязымызды турап, кішкене қызарғанша қуырып аламыз. Дәміне қарай тұзын саламыз. Біздің пияздарымыз қуырылып шықты. Міне пиязымызды картошкамыздың үстіне салып, артынша бұрышымызды салып, жақсылап езіп аламыз начинкамызды. Біздің пирожкиіміздің начинкасы дайын болды. Міне осындай болып шығу керек. Біздің пирожкиіміздің қамырларды көтеріліп шықты. Енді қамырымызды алып, кішкене қамырымыз бір-біріне жабысып қалмас үшін кішкене майлап аламыз, және қамырымызды дәл видеодағыдай бөлшектерге бөліп шығамыз. Бөліп болған қамырларымызды дәл видеодағыдай домалақтап, зуала жасап аламыз. Домалақтап алған қамырларымызды тағы да 5-10 минутқа кішкене көтерілгенше бетін жауып қойып қоямыз. Біздің қамырларымыз көтеріп, әдемі болып шықты. Енді видеодағыдай жайып аламыз, және начинкасын салып, түйіп шығамыз. Осылай шеттерін жауып шығамыз. Дәл видеода көрсетілгендей жандарын басып, жауып шығамыз. Жасалу өте оңай бұл пирожкидің, және өте дәмді болып шығады. Барлық пирожкилерімізді түйіп болдық. Енді тағы да 5-10 минутқа қалдырамыз. Міне пирожкиіміз көтеріліп шықты. Енді қызып тұрған майымызға салып пісіріп аламыз. Майларыңыз жақсылап қызғаннан кейін салсаңыздар, қызарып өте күшті болып шығады. Бір беті қызарғаннан кейін екінші бетіне ауыстырып аламыз. Міне біздің пирожкилеріміз пісіп шықты, қып-қызыл болып, өте керемет болып. Пирожкиіміз дайын болды. Жасап көріңіздер, өте оңай жасалуы, өте дәмді болып шығады. Және менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыз, алда сіздермен көптеген пайдалы рецепттермен бөлісемін.